2016 жылы Италияға жерорта теңізі арқылы келген мигранттардың саны рекордтық деңгейге жетті. Елдің ішкі істер министрлігінің мәліметтеріне сүйенген Reuters агенттігінің хабарлауынша, жыл басынан бері мұнда 171 мыңнан астам босқын келген. Бұл 2014 жылғы көрсеткіштен анағұрлым артық. Сол жылы Италияға көшкендер саны 170 мыңға жеткен еді. Биыл елге келгендердің көпшілігі африкалықтар болып отыр. Жерорта теңізі мен Италияға келгендердің 36 мыңы нигериялықтар. Олар босқындардың 21% құрайды. Эритреядан 20 мың адам келсе, басса оғалаған гвинеялықтардың саны 12 мың адамға жетті. Келген босқындар қай ұлттың өкілі екендігін материал авторы Стив Шерер осылай айырып жазыпты. Қазір елдегі босқындарға арналған уақытша паналау бекеттерінде 176 мыңнан астам адам тұрып жатыр. Әрі олардың барлығы да баспана сұрап отыр. Құжатта көрсетілгендей, жұмақ мекенге жерорта теңізі арқылы өтеміз деп қаза тапқандар мен хабар ошарсыз кеткендердің саны 4690 адамға жетіп рекорд орнатты. Италия ішкі істер министрлігінің мәліметінше, дүйсенбі күні жүргізілген операция кезінде жағалау күзетінің қызметкерлері жерорта теңізінде 1400 мигрантты ажалдан аман алып құтқарып қалыпты. Техас штатының губернаторы Грег Эбботт өзіне қарасты аумақта орналасқан босқын қалаларға тыйым салатын заңға қол қоюға уәде берді. Хилл басылымының түсіндіруінше, бұл қалаларда өңірге заңсыз келген азаматтарға иммиграциялық заңды бұзғаны үшін ешқандай жаза қолданылмайды. Қазір мұндай қалалар ақш пен Канадада бар. Бұл туралы Эбботт Twitter желісіндегі парақшасында жазған. Оның бұл әрекетіне Трамптың бұрын қылмыс жасап бас сауғалап келген 2-3 миллион мигрантты депортациялау ниеті барын білдірген сұхбат себеп болса керек. Біз қылмысқа қатысы бар адамдардан, түрлі қылмыстық топтардың мүшелерінен, есірткі саудагерлерінен құтылмақпыз. Бүгінде осындай адамдардың саны елде 2-3 миллионға жеткен. Соған қарамастан олардың барлығында елден шығарамыз. Жаңадан сайланған президенттің сөзінен басылым осындай үзінді келтіреді. Осы мәлімдемеден кейін босқын қалалар иммигранттарды қорғап қалуға дайын екендігін білдірді. Чикаго мэрі Рам Эммануэль иммигранттар үшін Чикаго барынша қауіпсіз екендігін айтса, Бостонның мэрінің сөзі де осы сарында болды. Ол тіпті резиденттердің құжаттары жоқ болса, немесе балаларын мектепке апаруға қорқатын болса, полициядан көмек сұрауына болатынын айтып, айды аспанға бір шығарды. Азық түліктен тарыққан аздай электр қуаты ажыратылып, дәрі-дәрмек жетіспеген Венесуэла ауыр жағдайды бастан өткеріп отыр. Daily Caller ресурсының жазуынша, елдің жағдайы күн санап нашарлап барады. Мәселен, қараша айында боливар шамамен 60%-ға құнсызданды. Ал сарапшылар инфляция деңгейі 400%-ға жететінін айтып отыр. Олардың сөзінше, бұл құбылыс жылына 1,5%-ды құрауы мүмкін. Инфляция барған сайын күшейіп, дефолтқа ұшырайтын күн алыс қалмаған тәрізді. Сондықтан елдегі саяси ахуал шиеленісіп барады. Тұрғындар өз ақшасын сақтап қалғысы келгенімен, бұдан ештеңе шығар емес. Елді жайлаған дағдарыстан қашып құтылмақ болғандар Колумбия мен Бразилияға жаппай қоныс аударуға көшкен. Басын қатерге тіккен венесуэлалықтардың кейбірі шекараны жаяу кесіп өтсе, енді бірі шағын қайықпен өзеннен өтіп бас сауғалап жатыр. Өйткені олар басқа елден қоректік тамақ пен баспана және жұмыс табарынан үмітті. Байқаушылар елдегі дәрдәрмектің жеткіліксіздігі мен медициналық қондырғылардың жоқтығынан ауруханалардың мүлдем қауқарсыз болып қалғанын айтады. Істің насырға шапқаны соншалық, бұл жағдайды соғыс құшағындағы Сириямен салыстыруға болады. Венада өткен кездесуде Венесуэла президенті Мадуро ОПЕК елдерін мұнай өндірісін қысқартуға үгіттеп көндірмек болыпты. Бірақ тілші Роберт Доначидің сөзінше, ұйым мүшелері Мадуроны мазақ қылғандай ортақ мәмілеге келмеген. 2-ші желтоқсанда жапондық Киотода Book and Bed хостелі өз жұмысын бастайды. Шағын қонақ үйдің қожайындары келуші қонақтарды қызықтыру үшін тосын қадамға барыпты. Олар әдеттегідей бөлме мен кереуеттің орнына кітап сөрелерінің арасына жайғасуды ұсынады. Яғни қонақтар бірер сағатқа немесе бір күнге түнеп, ағылшын және жапон тілдеріндегі 5 мыңнан астам кітаптың қалағанын оқи алады. Әрбір бөлмеге жарық орнатылып, төсек жабдықтары да берілді. Тіпті екі адамға арналған орындар да қарастырылған, ал есіктің орнына қалың шымылдық жабылады.